Assalamu alaikum құрметті бауырлар. Бүгін біздер араб тілін GTA ойынындағы іс-қимылдармен үйренетін боламыз. Қандай да бір іс істейміз, соның барлығын арабшаға және сол арабшасын қазақшасына аударатын боламыз. Ендеше кеттік. Ана ақифу фиш-шариғи. Ана ақифу фиш-шариғи. Мен көшеде тұрмын. Тамурру сайярату фиш-шариғи. Тамурру сайярату фиш-шариғи. Көлік көшеде өтіп бара жатыр. Ана астахдимул хатифа. Ана астахдимул хатифа. Мен телефонды қолданып жатырмын. Ана укаллиму бил хатифи. Ана укаллиму бил хатифи. Мен телефонмен сөйлесіп жатырмын. أنا أنتظر سيارة الأجرة. أنا أنتظر سيارة الأجرة. من تاكسي كتب ترمن. جاءت سيارة الأجرة. جاءت سيارة الأجرة. تاكسي كيلد. أنا أجلس في سيارة الأجرة. أنا أجلس في سيارة الأجرة. من تاكسي وطرب جاترمن. أنا أخرج من سيارة الأجرة. أنا أخرج من سيارة الأجرة. من تاكسي شغب جاترمن. أنا أجري خلف سيارة الأجرة لأنها تركني في الشارع. من تاكسي артынан жүгіріп бара жатырмын. Өйткені ол мені көшеде тастап кетті. أنا قلق. أنا قلق. Мен уайымдап тұрмын. عندي مشكلة. عندي مشكلة. менде қиыншылық туындады. لأن الشرطة رأتني. өйткені мені полиция көріп қалды. أنا أجري من الشرطة. أنا أجري من الشرطة. мен полициядан қашып бара жатырмын. أنا اختفيت من الشرطة. أنا اختفيت من الشرطة. من полицейден тығылып қалдым. وجدتني الشرطة وقتلتني. полиция мені тауып алды және өлтіріп тастады. أنا خرجت من المستشفى. أنا خرجت من المستشفى. من больницадан шықтым. أنا أجري إلى سيارة. أنا أجري إلى سيارة. من машинаға қарай жүгіріп бара жатырмын. أنا أسرق سيارة. أنا أسرق سيارة. من машинаны ұрлап жатырмын. أنا أختار المكان من الخريطة. أنا أختار المكان من الخريطة. من картадан орын таңдап жатырмын. الطريق طويل جدا. الطريق طويل جدا. жол өте ұзақ. جئت إلى المكان الذي اخترته. جئت إلى المكان الذي اخترته. من белгілеген орынға жеттім. أنا دخلت إلى المطار بالسيارة. أنا دخلت إلى المطار بالسيارة. من аэропортқа машинамен кірдім. أنا خرجت من السيارة. أنا خرجت من السيارة. من машинадан шықтым. أنا أجري إلى الطائرة. أنا أجري إلى الطائرة. من ұшаққа қарай жүгіріп бара жатырмын. أنا أسوق الطائرة. أنا أسوق الطائرة. من ұшақ айдап жатырмын. جاءت الشرطة وقتلتني. полицей келді де мені өлтірді. أنا خرجت من المستشفى. أنا خرجت من المستشفى. من больницадан шықтым. Осымен бауырлар,
осы видео соңына жетті. Ендеше осындай тақырыптағы видео ұнаса астына жазып кетіңіздер. Видео ұнаса лайк басып, астына коммент жазып кетіңіздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.